сіздермен қалдарыңыз қалай? Бүгінгі әңгімеміз жеңге. Мен Арыс қаласының тумасымын. Туған жерім сол Арыс. Менің есімім Ерік, жасым 30-да. Жасым 30-да болса да, әлі күнге дейін есімде. Мен 10-шы сынып оқып жүрген кезде көкем қыз алып қашып келді. Алғашқы күннен-ақ тамсана қарайтын. Бала махаббат па білмеймін, ғашық едім сол жеңгеме. Жеңгемнің бір саны қайныкі демекші еркелейтін, кейде ұрланып қарайтын. Бірде үй жинап жүріп көмектесетін. Бөксесі иығыма тиіп кетті. Менікін ол кезде айта алмаймын. Үйде ешкім жоқта жеңгемнің терезесінен аңдитын. Аппақ денесі, шіркін, қандай десейші. Кейде айтқым келеді, бірақ қорқамын. Солай жүріп оқуды аяқтадым. Қалаға оқуға түстім. Ауылға келіп тұрған сайын сол тәтті сезім пайда болады. Қазір үйлендім, әйелім, балам бар, бірақ әлі күнге дейін сол жеңгемді аңсаймын. Ал сіздің жеңгелеріңіз қандай?